Атыраулық жедел құтқару жасағының мамандары оқу-жаттығу өткізді. Төтеншеліктермен қатар бұл жолғы шараға қызметтік иттер де қатысты. Ақылды жануарлар 10 метр биіктен төмен түсіп, жасырынған адамдарды іздеді. Толығырақ әріптесім Қымбат Дайырқызының сюжетінде. Түрлі себеппен үсті-сіз кететіндерді өлімнен арашылап, дер кезінде жақындарымен қауыштыруда жедел құтқару жасағы қызметкерлерінің орны бөлек. Мамандардың біліктілігін шыңдау үшін осы сипаттағы оқу-жаттығу айына үш рет ұйымдастырылады. Бұл жолы дайындықтан ақылды иттер де қалыс қалмады. Ондағы басты мақсат төрт аяқтылардың бойын тосыннан келетін қатерге үйретіп, қорқынышын жеңуге көмектесу. Есепте тұрған кинологиялық иттеріміздің тігұшақта өз-өздерін ұстауы, адаммен бірге тіл табысуы, әртүрлі командаларды білуге және осындай жазық далаларда, орман жерлерде өз-өзін ұстауын бағалау болып есептелінеді. Арнайы ашық алаңқайға жеткесін қызметкерлердің арасындағы екі азамат көзден таса жерге жасырында. Нұсқаманы ести салысымен ешшіл жануарлар жұмысқа кірісті. 5 минутқа жетер жетпес уақытта іздегенін тапты. Обозначаю. Хорошо, молодец. Хорош, молодец. Қызметтік иттердің біліктілігін сынау мақсатында қазір мен де олармен жасырынбақ ойнап көрем. Ол үшін оқу-жаттығу өтіп жатқан аймақтан шамамен 500 шақырым жерде орналасқан ағаштың артына тығыламыз. Ол үшін маған қазір сақтап берген деген қызметкер көмектеседі. Кеттік. Өңірдің шөбі шүйгін, жері желектемес ау дегенмен таса болар кішкентай ағаш табылды. Міне, мен өзіме ыңғайлы көлеңке жерге отырып алдым. Қазір енді иттерді күтемін. Құмырсқа өте көп екен, мына жерде өте қорқынышты, енді шыдаймыз. Кинолог маман мен оның сенімді серігі мені көп күттірмеді, небәрі 3 минутта тапты. Молодец. Тұрды ғой. Сәтті шықты операциямыз. Әрші, молодец. Ен далада еріксіз жүгіріп жарысқан ақылды жануарлар бір-бірінен қалыспады. Бір жастан асқан бельгиялық овчарка тұқымды иттер сынақтардан сүрінбей өтті. Кейін төрт аяқтылар 10 метр биіктікте қалықтап тұрған тікұшақтан түсіп мінуге жаттықты. Жаттығуға әуе көлігіне жауапты мекеме мамандарды арнайы қатысты. Бас акционерлік қоғамы батыс өңірлік филиалы директорының айтуынша, Атырау облысындағы тікұшақтар бірнеше мақсатта пайдаланылады. Вертолет Ми-8 является... Ми-8 тікұшағы бірінші санаттағы техника. Ол төтеншеліктермен бірге адам құтқару үшін жасақталған. Одан бөлек медицина саласына да қолданылады. Ол 4 тоннаға жуық жүк тасымалдауға қауқарлы. Біз тіпті экология және полиция департаменті су маржандарына жауапты мекеме қызметкерлерімен де қолтықта жұмыс істейміз. Коронавирус астынған уақытта біз дертке шалдыққан ауыр халдегі науқастарды да қажет жерге жеткіздік. Одан кейін әрине тікұшақ үшін залалсыздандырамыз. Жедел құтқару жасағы мамандарының оқу-жаттығу жұмыстары алдағы уақытта жоспарға сай жалғасады. Қымбат Дайырқызы, Жарылғаш Жалғасов, жаңалық қызметі.